Қазақстан құқықтық мемлекет. Ал оның ең қымбат қазынасы адам және оның өмірі, құқы мен бостандығы. Бұл Қазақстан конституциясында жазылған. Сондықтан қай істе болмасын, ата заңымыздың дәл осы бірінші бабы басшылыққа алынуы тиіс. Жаңа құрылған облыстардағы заңның сақталуына шолу жасауды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі кезек Жетісу облысында. Өңірде не өзекті, қай мәселе ерекше қажыр қайратты қажет етеді? Осыған назар аудармақпыз. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Қарапайым халық қай жерде қағаз жүгіріп отыр? Осыны анықтау үшін Жетісу облысы прокурорлары аймақ құрыла салысымен жергілікті мемлекеттік орган өкілдерімен бірлесіп, халықпен кездесулер өткізіп келеді. Осы жүздесулерде халықтың конституциялық құқының шектелуін алып келген бірталай әлеуметтік тұрмыстық түйткілі айтылып, нәтижесінде жұртқа жасалып келген көп қиянаттың жолы кесілді. Ел экономикасына қаржының құйылуы мен жоғары технологиялардың енгізілуі маңызды. Бұл орайда қаражаты барлардың өндіріс салуына тұсау болып, жолын кескестейтіндер азаймай тұр. Қоғамды қадиясын бермесе, қолын қимылдатқысы келмейтіндерден тазарту да прокуратура өкілдерінің басты міндеттерінің бірі. Әрбір маңызды инвестициялық жоба прокуратура қызметкерлері тарапынан сүйемелденуі тиіс деп есептеймін. Мұндай шара инвестиция тарту жұмысының тиімділігін арттыруға қажет және шетелдік кәсіпкерлердің инвестицияларының қауіпсіздігіне кепіл болуы керек. Осының барлығы еліміздегі инвестициялық ахуалдың жақсаруына септесетін болады деп ойлаймын. Азаматтардың қылмыстық процесс кезіндегі конституциялық құқығы қорғалуда. Енді тергеуден бөлек әрбір процестік әрекет бейне жазбаға түсіріледі. Ал азаптауға жол берген адамға амнистия қолданылмайды, яғни ешқандай кешірім жасалмайды. Қол астындағы қызметкер күдіктіні азапқа салатын болса, оған сол мекеменің бірінші басшысы жауап береді. Мүлдем қатысы болмаса да адамдарды қылмыстық іске тарту да тыйылмай келеді. Жыл басынан бері Жетісу облысы прокурорлары полиция органдары ғимаратынан жазықсыз отырған 16 азаматты алып шыққан. Полицияның 6 лауазым иесі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Облыс орталығы Талдықорғанда тұрғын үйге қатысты екі бірдей мәселе халық арасында көп уақыт наразылық тудырып келді. Оның біріншісі, бұрын 1000-нан астам пәтер заңсыз беріліп, тұрғындар құжаттарын заңдастыра алмаған. Бүгінгі күні 750 пәтер заңдастырылды. 200-ден астам пәтерге қатысты құжаттар сотта қаралуда. Пәтерлерді заңсыз үлестіру бойынша қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Әкімдіктің бұрынғы лауазымды тұлғасы мен ортадағы делдал ұйғамақта отыр. Екіншісі, әлеуметтік осал топтарына алып салынған коттедж қалашығының құрылыс сапасына қатысты. Бұл мәселеде тұрғындар арасында көп наразылық тудырды. 230 үйдің сапасын прокуратура тексеріп, біраз жұмыстың ақшасы төленгенімен еш нәрсе жасалмағанын анықтады. Қылмыстық іс қозғалып, арнайы прокурорлар тергеу амалдарын жүргізді. Жетісу облысы үшінде ең өзекті мәселе жайылымдық жердің жетіспеуі. Прокурорлық қадағалау актілері нәтижесінде мемлекетке 123 мың гектар жер қайтарылды. Жер бөлуде заңды белден басқан 12 лауазым иесі жауапқа тартылды. Облыс бюджеті қаражатын жұмсауда прокуратура назарында, әсіресе мемлекеттік сатып алу ісі. Жемқорлардың құлқынына жөнелу қаупі туған, құны 3 миллиард теңге тұратын тендер тоқтатылды. Бұдан бөлек облыс прокурорлары 16 миллиард 500 миллион теңгені жымқыруға қатысты 4 қылмыстық істі жүргізуде. Жетісу облысында бір жылда қандай жөнсіздіктердің жолы кесілді? Тілшіміз Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Жетісу облыстық прокуратурасының жұмысы тұрғындар арасында туындаған түйткілдерді жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып шешуге бағытталған. Өйткені әкімдік пен тиісті қаржыландырусыз ұзақ жылдар бойы қордаланып қалған бұл мәселелер еш шешілмейді. Сол себепті облыстық прокуратура әкімдікпен бірлесе отырып арнайы жол картасын жасады. Жетісу жұртшылығы көбіне ауылды аймақтағы жайылымдық жердің тапшылығы бойынша шағымданады. Елді мекендерді табиғи газбен, ауызсумен қамтамасыз етуде кеткен кемшіліктерді айтып, мектеп, балабақша сияқты әлеуметтік нысандардың әбден ескіріп тозғандығын алға тартады. Жетісу облыстық прокуратурасы мен әкімдіктің бірлесе отырып әзірлеген жол картасына негізінен осы тақылеттес түйткілдер енді. 10-нан астам жол картасын жасадық. Әр ауданның өзінің бөлек-бөлек жол картасы бар. Осы жол картасына бізде қосылған мәселелер 200-ден асып кетті. Оның осындай үлкен бірігіп жасалып жатқан жұмыстың арқасында бүгінгі күнде 50%-нан астамы өз шешімін тапты.
Жол картасына енген мәселелердің шешілуін қадағалайтын жұмыс тобы құрылғанын да айта кетейік. Олар ауыл-ауылдарлап, осы уақытқа дейін жергілікті тұрғындармен бірнеше кездесу өткізді. Ауыл халқының ең бір жанды жері жайылымдық жер тапшылығы екені белгілі. Өйткені кезінде ол жерлердің барлығы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетті. Пайдаланылмай жатқан жерлеріміз миллион гектардан асып кетті. Бүгінгі күнде осы бірлесіп істеген жұмыстың арқасында 200 мың гектардан астам жер мемлекеттің зұрына қайтарылды. Талдықорғанда үлкен дау тудырған мәселенің бірі коттедж қалашығының құрылысы. Мұнда жоба бойынша 407 үй бой көтеруі тиіс еді. Соның 203-і салынып, 170-і қабылданды. Қалғанының сапасы талапқа сай емес. Арнайы прокурорлар коттедж қалашығының құрылысы барысында 278 миллион теңге жымқырылғанын анықтады. Тергеу нәтижесімен 3 лауазымды тұлғалар және 2 техника бақылаушы, мердігердің ұйымының басшысы қылмыстық жауапкершілікке тартылып, сот тарапынан тиісті жазаларға тағайындалған. Келтірген залалды толығымен өтелгеніне байланысты, олар шартты түрде 4-3 жылдан сотталған. Мердігер компания прокурорлық тергеуден кейін 25 коттеджді қайта қалпына келтірді. Ол Талдықорған қаласының тұрғын үй инспекциясында ұзақ жылдар бойы пәтер кезегінде тұрған, баспанаға нағыз мұқтаж отбасыларға берілді. Солардың бірі көпбалалы ана Толқын Сәбитова. Көпбалалы ана ретінде кезекке тұрдым, кезегім келіп мені баспаналы болдым. Әрине, бұл оны басшылардың арқасы, прокуратура, әкімшілік, әкім жана ЖХК-дағы басшылардың көмегі көп дейді енді. Жақында коттедж қалашығының тағы осындай 11 баспана үй кезегінде тұрған азаматтарға тапсырылады. Қала әкімі Ернат Бәзілдің айтуынша, алдағы жылы мұнда 204 коттедждің құрылысы басталады. Прокуратура қызметкерлерінің араласуымен Талдықорғанда 1200-ден астам пәтердің заңсыз үлестірілгені анықталды. Соның бәрін қазіргі мына қайтадан заңға келтіруін тұрып жатқан адамдардың қайтадан документтерін реттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 70% жұмыс аяқталып отыр. Осы уақытқа дейін тұрғын үй комиссиясының және сот шешімімен 700-ден астам пәтер заңдастырылды. Кезінде бармақ басты, көзі қысты мен оңды солды үлестірілген баспананы қарпып қалғандардың аяқ астынан ар-ұят оянып, 69 пәтерді өз еркімен кері қайтарды. Олардың көбі лауазымды тұлғалар екені біз айтпасақ та түсінікті. Тұрғын үй қорына өткен пәтерлердің бәрі кезекте тұрған азаматтарға беріліп жатыр. Міне соның арқасында әпкелі сіңілілі Гүлім мен Гүлсім Нұркебай жетім балалар санаты бойынша 3 және 1 бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Акиматқа барып сұрадым, прокурор мырзаға барып сұрадым. Сол кезде прокурор мырза айтқан, осы жылы точно үйлі боласыз, кезегіңіз келіп тұр деп. Өз үйімізге қол жеткізгенімізге бақыттымыз. Біз Гүлім екеуміз әпкелі сіңліміз. Гүлімге 3 бөлмелі берген үй, маған 1 бөлмелі берді осы жақында. 15 жыл алама жүрген үйімізге жеттік. Рахмет. Прокуратура қызметкерлерінің араласуымен мүмкіндігі шектеулі жандардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру бойынша көмек көрсетілді. Талдықорғандағы Алпамыс қоғамдық бірлестігі мүгедектер ұйымының өтініші негізінде оларға өздері орналасқан ғимаратты басқару құқығы берілді. Бұл ғимаратты бізге 2012 жылы қалалық әкімдік бөлді. Өткен жылы құжаттарын рәсімдеу керек болып, облыс прокурорына бардым. Прокуратура органдарының кәсіби түрде әрекет етуінің арқасында құжаттарымызды рәсімдеттік. Ал мынау Кербұлақ ауданындағы Малайсара ауылына апаратын тас жол. Жаңадан төселген автожол жыл өтпестен осындай күйге түскен еді. Мемлекетке келтірілген шығын көлемі анықталып, кінәлілер қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Арнайы прокурорда тергеген оның бәрін. Автожолдардың қажеттілігін тексеру бойынша бізде 37 миллион теңге залал келтірілген қылмыстық іс тіркелді. Жол салу басқармасының лауазымды тұлғалары бойынша Кербұлақ ауданындағы Малайсары жер бөлігі. Қаратал, Сарқан аудандарының аумағында заңсыз балық аулаумен айналысқан 18 адамнан тұратын топ ұсталды. Оның 4 ұйымдастырушысы қазіргі кезде сот санкциясымен қамауға алынды. 277 миллион теңгеге бағаланған 50 тоннадан астам балық тәркіленді. Облыстық прокуратураның үйлестіруімен Достық кеден бекетінен Алматы қаласына бара жатқан жүк көліктерін тонаумен айналысқан қылмыстық топ жойылды. Оның құрамында 6 адам болған, бәрі Сарқан ауданының тұрғындары. Ағымдағы жылы облыс прокуратурасымен жалпы сомасы 3 миллиард теңге болатын 35 мемлекеттік сатып алу конкурсының күші жойылды. Бюджет қаражатын ұрлау белгілері бойынша 16,5 миллиард теңге сомасына 6 қылмыстық іс қозғалып, 7 адамға қатысты сот үкімі шықты. Жетісу облыстық прокуратурасы алдағы уақытта да жергілікті тұрғындардың өңірлік жол картасына енген проблемалық мәселелерін жүйелі түрде шешуге күш салады. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Айгүл Ғазизуллина заң бойынша хабар үшін Жетісу облысынан.
Жетісу облысының әлеуметтік экономикалық саласында 70 мың адамның құқы тапталып келген болса, солардың 54 мыңы бала екен. Мәселен, 8 мың мектеп оқушысының 2 жыл бойы міндетті медициналық тексеруден өткізілмегені анықталды. Бұдан бөлек балабақшада жүрген 40 мың сәбидің ас-суы санитарлық нормаға сай болмай келген. Балалардың 9 бірдей жазғы демалыс лагері талапқа сай болмай шықты. Жасөспірімдерге жарамсыз тамақ беріліп келген, балаларға арнап алынған дәрі-дәрмектің пайдалану мерзімі өтіп кеткен. Лагер ғимараттары әбден тозған. Ең сорақысы Текелі қаласындағы балалар лагерінің бірінде параноидты шизофрения диагнозымен арнайы есепте тұрған медициналық қызметкер жұмыс істеп келген. Осы істер бойынша прокурорлық бақылау шаралары қолға алынды. Бүгінгі осы, еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше. Thank you.